Тоттенхэмнің бапкері болу әлемдегі ең қиын жұмыс сияқты ше. Бұл жігіттің жалпы командаға келуіне аса бір қатты бір қуана да қойған жоқпын. Gyökeres осы ойында 2 гол соқты ғой. Меніңше қолдан жасалған сияқты. Төселген жігіт АПЛ-ға. Бірақ бірінші голы не дегенмен әдемі болған сияқты. Одан да әдемі голдар бар. Биыл енді мына құраммен бірдеңе алмаса онда. Ла Лигадағыдай емес, тек Реал мен Барселонаны қарап отыратын. Сонда Тоттенхэм ала алмайды деп ойлайсың ба? Сол Винисиусты отырғызып қойғанына кәдімгі кішкене бір көңілім толды. Меніңше биыл Реал қиындау болады. Меніңше басты фаворит Барселона. Кейде болады, андай менде де жалығып кетеміз, бір қарсылас керек болады кейде ше. Бір маусым береміз, қайтадан ала береміз ғой чемпиондар. Олар ұстасаған бірдеңе бере ма деймін да? Решфорд жайлы не ойлайсыздар? Қиындау болады, өйткені Барселона тарихындағы жалпы ағылшындар өте аз. Қайырлы күн, қайырлы кеш достар. Бүгін бізде әдеттегідей Sport Pulse Live бағдарламасында доп әңгіме, кезекті шығарылым. Және бұл шығарылымның әдеттегідей жүргізушілер мен Бағдаулет, және бүгін менің әріптесім, бүгін дебют Айгерім. Және бүгін бізде қонақта қазақ жастарының, қазақ футболының және лондондық Арсеналдың жанкүйері Есен аға. Қош келдіңіз Есен аға. Қош көрдік. Және тағы да Қайырлы таң и қайырлы түн. Бағана қайырлы кеш, қайырлы күнде де. Күнде. Мен мысалы подкастта таңертең көремін. Сондықтан да қайырлы таң дегенде дұрыс шығар. Бөлектемейік адамдарды. барша шай ішіп отырған қазақ елі деп айтқан дұрыс болады. Кезекті қонағымыз бізде комментатор. Бұл жігітте енді қазақ футболын қатты бір аса тамашаламаса да, қазақ жастарын футболын жақсы тамашалайды, және еуропалық футболды жақсы тамашалайды. Равиль Ашқаев, комментатор, журналист. Милан жанкүйері. Миланның жанкүйері. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Бүгін енді біздің шығарылымда Еуропа футболын талқылаймыз. Барлық ойындар емес енді. Тек қана топ 5 чемпионаттағы маңызды орталық матчтарды талқылаймыз. Жалпы енді Еуропа футболын қарап жүрсіздер ме негізі? Енді былай жаңағы нәтижелерін қараймыз. Енді мен ең көп қарайтын чемпионатым жалпы нәтижесіне байланысты және қызықты өтетін бұл АПЛ. АПЛ-де биыл көп командалардың жасақталуы қызығырақ болды. Мысалы алдыңғы бірінші, екінші турда кейбір командалар өте жақсы бастады. Соған байланысты қараймын. Сосын Ла Лиганы и шамалы Италия чемпионатын. Бұрын мысалы ертеректе Францияны, сонымен қатар Германияны кішкене қарап, және ең бір өте жақсы қарайтын 90-шы жылдары бұл Нидерланды чемпионаты еді. Қазір өкінішке қарай Нидерланды чемпионаты аса қатты қызықта болмай қалды. Білмеймін, енді сол кездегі Аякс, Эндховен деген көптеген командалар болды, Утрехт деген. Сол. Рависейші, қай командар? Менде енді Есен ағамен ұқсастық бар. Мен Милан жанкүйері болғаннан кейін А сериясын бақылауға тырысам. Енді А сериясындағы бүкіл команданы емес, сол алғашқы ондықтағы командаларды қарауға тырысам. Одан бөлек енді АПЛ-ды бүкіл әлем біледі, қандай лига екенін, ең көп жанкүйер жинайтын, ең көп көрермен жинайтын лига. АПЛ-дың барлық ойындарын шама келгенше қарауға тырысып тұрам. Және Испаниялық лиганы қарауға тырысамыз, өйткені Испаниялық топ 3-тегі командалар жыл сайын Чемпиондар лигасын немесе Еврокубоктық маусымдарда финалдық кезеңдерге дейін барады. Сондықтан не үшін қарамасқа, оларда енді әлемнің ең мықты командалардың бірі болып есептеледі. Осы чемпионатты қараймын. Енді уақыт болған кезде Бундеслига мен Лига 1, яғни француз лигасында қарауға тырысам. Енді ол әрине уақыт болған уақытта ғана. Енді ортамызда Арсеналдың жанкүйері отырғандықтан бірден сол ойынан бастайық. Арсенал екінші турда Лидс Юнайтедті 5-0 есебімен жеңді. Осы ойын жайлы не айтасыздар? Аттай қалап алған өзде келген жаңағы Gyökeres біресе артында жазуына қарасаң Gyökeres деп тұрды. Соның қайсысы екенін білмеймін. Енді бұл жігіттің құрамаға келуіне мен негізі жалпы командаға келуіне аса бір қатты бір қуана да қойған жоқпын. Негізі Португалия чемпионатында ойнаған жігіт және ең бір әлсіз командаларға көп соққан жігіт та. Мүмкін АПЛ-де енді көп әлсіз команда жоқ қой негізі. Сонда жаңағы гол соқты, сосын пенальтиде не үшін оған бергенін білмеймін. Енді мүмкін солай таңдап алған шығар. Пенальтиді соңында бергізді ғой, әйтпесе Арсеналда пенальти тепетін жігіттер бар. 5-0, сосын жалпы Арсенал өзі мына біздің жаңағы жаттықтырушымыз стандартты жағдайларда жақсы көреді, әсіресе мына
жаңағы бұрыштамасы бар, басқа жағынан сол енді біраз гол содан кірді. Жаман емес. Негізі Арсенал чемпионатты үнемі жақсы бастайды, оған сөз жоқ. Енді ертеңгі осы бір 5-ші турда Ливерпульмен или 3-ші тур ма? 5-ші турда Ливерпульмен ойнап көреміз. Егер сол жерде бір аңдысын аңдып көруге болады. Егер тең ойнап, немесе ойыны бір не болмаса, онда қайтадан сол. Бірақ не дегенмен Gyökeres осы ойында 2 гол соқты ғой. 2 гол соққанда да енді біреу пенальти, енді оның несі жоқ. Біреу енді жеке бір шығып кетіп барып, енді Лидсті анау айтқандай бір команда емес қой. Мысалы бірінші ойында Манчестермен болған ойында, енді Юнайтедпен ойнағанда енді оның несін көрдік, деңгейін. Тіпті бәрі күлді, оны доп тиді ме бұл балаға, бұл қай жақта жүрген деп. Мүмкін осылай үйреніп кететін шығар. Бірақ бірінші голы не дегенмен әдемі болған сияқты. 2 ойыншының ортасынан өтіп жатқан гол ғой. Одан да әдемі голдар бар. Мысалы жақында осы 3-4 ай бұрын Реалға соққан 2 жаңағы айып Деклан Райс мысалы. Саканың өзі өте жақсы ойнайды. Сондықтан да таңдау бар. Есен аға, маған қызық болып кетті. Мысалы, егер Микель Артетаның таңдауы Gyökeresке түспегенде, сіз қандай шабуылшыны қалар едіңіз Арсенал үшін? Жалпы шабуылшы деген қазір ондай қатты бір не емес, проблема. Дұрыс бір баяғандай тіке шауып келетін соңғы тұяқтары осы Кейн, шамалы бір Левандовскилар сияқты, олардың да жасы келген. Сондықтан да жас футболшыларда таңдау аз меніңше. Және ол АПЛ-ға түскеннен кейін ол бірден жол жүріп кете ме? Ол да екінші сұрақ. Қанша жыл болды? Мысалы үшін баяғы біз ана кімдермен салыстырамыз ғой? Анримен салыстырамыз. Оның алдында Берхамп болды, қандай керемет кәдімгі жарты гол салатын. Сондықтан да менің енді бір ұсына қоятын футболшым жоқ. Енді қазір Gyökeresті алуына не болады, қасы болады, бірақ дегенмен Jesus алды, қайта жарақат. Хаверс алды, ол да жарақат алып ойнамай жүр, бірақ енді Хаверс орталық шабуылшының қызметінде емес, көбіне анау ұрымдық шабуылшы дей ма, қалай айтады, солай қазақша бар. Ложный девятка дейміз ғой. Сондай қызмет атқарып жүр. Сондықтан осындай бір шабуылшы қажет болды ғой негізінде. Және кеше гол салғаннан кейін ана хейтерларға қасын қайырып. Мен енді мындай бағытта мен өзім позициямды айтайын. Мен арық сөйлеп семіз шықты дейді, немесе андай қатты мақтамай-ақ қояйын. Мақтаған жігіт жаңағы сондай ғой, білесіңдер. Сондықтан да бір қатты мақтап отқан жоқпын. Көрейік енді бір ең болмағанда бір 10 тур өтіп, сосын бір Арсеналдың өзінің уақыты келеді, жаңа жылдың алдында бір басталады ғой. Сол кездері бір кішкене 1-2 матч, сосын чемпионаттың аяқ жағында бір кішкене қиналып қалатын тұсы бар. Содан өтіп кетсек. Сосын маған тағы да оралармыз, Челсидің жаңа алған ойыншылары ұнады. Бір басқаша ерекше, сосын биыл біраз чемпионатта көсілетін шығар деген ойдамын. Челсидің ойыншыларын Арсеналға жіберіп керек емес. Иә. Аду екен. Енді кейбіреуіне мысалы Арсеналдың жанкүйерлері де қарсы болып жатыр ғой. Бірақ енді өзінің көргені бар шығар. Біз мына жақта соңғы кезде көп сәуегеленіп кеттік енді, ойбай деп, бірақ олар енді соны есептеп отыр. Оның бәрінің әрқайсының өзінің артында қаншама ғылыми жұмыстар бар. Қазір бұрынғыдай мына бала жақсы ойнайды деген әңгіме жоқ. Оның барлығы ғылыми зерттеледі, қай уақытта керек, қай уақытта кетеді. Енді биылғы мысалы былтырғы маусымда Арсенал кішкене дәмеленіп қалды. Бұрын мысалы Еврокубоктарда Арсенал бір алғашқы стадияда кезеңдерде қалып қоятын еді. Биыл мысалы үшін барынша барды ғой соңына шейін, жартылай финалға шейін. Сондықтан екі фронтқа да ойнайтын шығар. Ойнау керек. Кеше еще 54 миллион евроға Эзені сатып алды, я? Вот. Меніңше толыққанды чемпионатты әдемі ойлайды деп ойламаймын. Бір моменттер болатын шығар. Негізі Арсенал, егер естеріңізде болса, Арсен Венгер деген жаттықтырушы бар, француз маманы. Сол кезде Франция құрамының Франциядан көп ойыншылар алдыратын еді. Енді әсіресе қарабалаларда. Және әрқайсысы өзіндік бір нелері болды. Қорғаныстарда стилістер болды. Бұл жерде мен Артетаның кейбір таңдауларына таң қаламын. Мысалы үшін Ман-Ситиден ана бразилиян жігіттерін алып келді, бір шамалы уақыт не істейді, бірақ
аяғына шейін жеткізе алмайды. Мен осыған келген кезде Эзені мен нақты былай деп бағалай алмаймын бұл жерде де. Тағы да сөйлегенбей ақ қояйын. Равиль, сіз не ойлайсыз осы Эзе? негізі Эзе енді Джокерешпен трансферге салыстырған кезде Эзе былайша айтқан кезде жақсырақ нұсқа деп ойлаймын. Екеуінің позициясы екі түрлі, әрине, біреу қапталдың ойыншысы, біреу орталық ойыншы, бірақ Эзенің тәжірибесі бар, АПЛ-да ойнаған, осының алдында Кристал Пэласте ойнады, өте жақсы маусым өткізді. Одан бөлек енді төселген жігіт АПЛ-ға. Енді меніңше Артета негізі жақсы трансферлер жасайтын жігіт, жалпы жастар да жақсы ойнатады. Меніңше енді барлық АПЛ-дағы және соның ішіндегі Арсеналдағы жанкүйерлердің алдынан кешірім сұраймын, бірақ маған өзіме Мартинелли мен Букайо Саканың ойындары ұнамайды, себебі ол екеуінің тұрақтылықтар жоқ. Бір ойында өте керемет ойнайды, бір ойында мүлдем көрінбей кетеді. Осы кейде өзім білімділікке, өзім білемін дегенге салынып кетеді. Иә, сол Эзе келгеннен мүмкін жігіттерге бір жаңаша бір бәсекелестіктің арқасында бір тағы да жоғарылайтын шығар деп ойлаймын. Сондықтан Эзенің трансфері мен үшін жақсы бір бағалаймын, жақсы деп бағалаймын өзім. Жалпысында негізі Арсеналда дәл қазір мына құрамды жасақтап алды ғой. Биылғы маусымда бір трофей жеңбесе, онда мен ойымша Артетаға кету керек сияқты. Өйткені қазір Арсеналда қорғанысын қарасаңыздар, өте мықты, әлемдегі екеуі де мықты қорғаушылардың қатарында. Орталық шабуылшы, жартылай қорғаушылар. Эдегор, Райсын бар, қай қайсысын алсаң да сен тұр мен атайын дейтін жігіттер АПЛ-да ойнап бере алатын. Шабуыл енді Эзен алды. Дюкерштад орталық шабуылшы жетіспейді дейтін еді былтыр. Дюкершке де оны көреміз енді. Он қапталда екі кластан Сака ойнайды. Сондықтан биыл енді мына құраммен бірдеңе алмаса, онда енді АПЛ-дың бір несі, АПЛ-де енді басқа лигаларда кубок қана бар, АПЛ-де бір емес, жалпы Англияда 2-1 кубок бар. Және оның екеуінде иегері былай бағаланады. Сондықтан да ол жерде бірнеше бағыт бар. Тіпті о жақта 2-1 құрам дегеннен гөрі 3-1 құрам керек секілді. Сосын жалпы АПЛ енді басқаларға қарағанда тек қана ойын емес, ол жерде жаңа жарнамасы бар, оның сатуы бар, оның барлығы үлкен кәдімгі бір мемлекеттің жасайтын шаруасы. Сондықтан Артетада әрине тәжірибе жылдан жылға келе жатыр. Ол бірден келе қойған жоқ. Мысалы, Артета кімнің көлеңкесінде жүрді ғой, жаңа кім еді? Пеп Гвардиола. Иә. Мысалы, шәкірті ғой енді мысалы. Гвардиола деген ол ана жақтан үлкен тәжірибе жинап кетті. Ол бірнеше клубтан келді де мына жерде барын салды. И бір сәтте сарқылып қалды. Немесе менің ойымша бұл әдейі жасалғанда көрінетін секілді. Мысалы, кешегі Тоттенхэмнен ұтылып қалуы. Енді ойынды толық көрмедім, мен жаңағы нәтижесін қарадым. Енді Ман-Ситидің Тоттенхэмнен ұтылып қалуы ол таңсық жағдай емес. Әйтеуір көп ұтса осы Тоттенхэм ұтқан. Бірақ Ман-Сити биыл қатарға қосыла ма, қосылмай ма, негізі қосылған дұрыс еді. Англияның бір жақсысы әйтеуір бір киімі 7-8 команда бір-бірімен үзеңгілес. Мына Ла Лигадағыдай емес, тек Реал мен Барселонаны қарап отыратын. Бұл жерде бірнеше команда бар, және әр команданың өзінің әлемдік деңгейдегі жанкүйерлері бар. Артета, шында да меніңше испандық емес, сол неміс па, немесе британдық, сондай бір не керек қандай чотко. Мен слот сияқты кейіп ала салам. Мен енді толықтырып кетейін деп едім. Негізі АПЛ чемпиондар лигасына басқа елдің чемпионаттағы командалар үшін ол маңызды. Ал АПЛ негізі АПЛ-де ойнайтын командалар үшін чемпиондар лигасынан қарағанда маңызды. Енді бұл жерде АПЛ-дағы алғашқы орындарда жеңіп алған командаларға берілетін сыйақы чемпиондар лигасының жеңген командаға қарағанда үлкен көп беріледі. Яғни бірінші, екінші орын алған команда бірнеше есе чемпиондар лигасын жеңген командаға қарағанда көбірек алады. Яғни ақша тұрғысынан Микель Артета командаға керек, және ол осы уақытта кетпейді деп ойлаймын. Себебі тұрақты түрде мысалы бір командалар бірінші орынға шығады да төртінші орынға түсіп қалады, екінші орынға кетеді. Ал Артета бастаған Арсеналда тұрақтылық бар. Жылда енді екінші орын алады, жылда чемпиондыққа таласады, бір нәрсе жетпей қалады енді. Бірақ меніңше сол тұрақтылығы үшін әлі де Арсеналдың басшылығы оған сенім білдіреді, әлі де бір қолдау білдіреді, және белгілі бір уақытқа дейін қалдырады деп ойлаймын мен команда. Биылда егер ештеңе жеңбесе қалдырады деп ойлаймын.
Осы қазір 2 тур бойынша бізде 3 лондондық команда бірден көш бастап тұр. Біріншісі ол Арсенал, екіншісі Тоттенхэм, үшіншісі Челси, иә. Қазір Тоттенхэмға Томас Фрэнк келді емес пе? Одан кейін жақсы ойын көрсетіп жүрген сияқты, иә, қалай ойлайсыздар? Меніңше Тоттенхэм білмеймін енді. Кешегі ойыны жақсы өтті. Суперкубокта ойыны бар. PSG-ға қарсы. Енді ол PSG негізі аса бір қатты кішкене былайша айтқанда жақсы демалып барып келді. Енді сосын жалпы PSG-ның маңдайына жазылғаны ма әйтеуір осы жаңағы Чемпиондар лигасының плей-оффында үнемі ағылшын командаларымен кездесті ғой. Кәдімгідей аяғына шейін барды. Сондықтан меніңше бұл кездейсоқ деп ойлаймын. Манчестер Сити жеңіп кету, иә. Жоқ, PSG-ны жеңіп кету. PSG-ны жеңіп кету. Оның үстіне тактикалық тұрғыда PSG Луис Энрике біраз өзгеріс енгізген, ана орталық шабуылшыларды алып тастады да 4 шабуылшыны шықты ма, солай жасады. Содан кейін енді ойын жүрген жоқ. Негізі ортадағы ойыншыларына байланысты ғой. Реал Мадридтің 3 дүркін Чемпиондар лигасының табында да негізі Каземиро, Модрич, Кростың дәуірінде. PSG-ның өзінің ойындары Чемпиондар лигасын жеңуінде де орталық жартылай қорғаушылардың меніңше қызметі өте көп сияқты. Сол ойында сол Тоттенхэмнен алғашқы мәрте жеңіліп атып көмбек жасауы сол орталық шабуылшыларына байланысты сияқты. Негізі Тоттенхэмге байланысты айтып кететін болсақ, жаңа мен айттым ғой, АПЛ-ның клубтарына Еврокубокке қараған кезде АПЛ маңызды деп. Не үшін? Мысалы, оны Тоттенхэм бізге дәлелдеп береді. Арне Постекоглу Еврокубоктық маусымда ешқашан трофей жеңбеген Тоттенхэмнің тарихында алғашқы рет Европа лигасын жеңіп алып берді. Бірақ оны АПЛ-де алған 15-ші ме, 17-ші орын үшін командадан қуып жіберді, командаға жаңа бапкер алып келді. Яғни бұл жердегі маңызды нәрсе ол АПЛ-дегі ойнауы, яғни алғашқы 3 ойынын көрдік, PSG-ға қарсы, Тоттенхэм алғашқы турда жеңіске жетті, одан кейін соңғысында да Ситиде өтті ғой. Сол 3 ойынды қарасақ, негізі команда жаңа футболшылармен толықты, сапалы футболшылармен толықты және жақсы ойын көрсетіп келе жатыр. Меніңше сол топ 6-лыққа кіреді Тоттенхэм. Жалпы АПЛ-ге баяғы Лестердің оқиғасы бар ғой. Сондай бір оқиға жасау керек уақыты келген секілді. Жарнама үшін ба? Иә, андай бір қол жетпейтін арманды біреулер қол жеткізеді ғой, жаңағы қалай еді оны happy end дейді ғой. Себебі соңғы чемпионатта, соңғы нелердің бәрі кішкене меніңше айналдырған бір 5-6 команда чемпион. Ман Ситидің уақыты болып, кейде бір ұзаққа созылып кетсе, ол да жалықтырып кететін негізі. Сондықтан меніңше биыл бір жаңадан мүмкін Арсенал алып қалу мүмкін деген секілді ғой. Әмин. Жалпысынан қайтадан ойынға оралайық, жаңа Тоттенхэм мен Манчестер Ситиға. Негізінде Тоттенхэм биыл трансферіне қарасаңыздар, бір әсіресе бас бапкерге арнайлап ойыншылар алған сияқты ше. Өйткені анау Джонсон келді, Бавариядан ауысқан Полиния келді, мысалы, солар екеуі де гол соқты ғой. Сондықтан анау Суперкубокта да көрдіңіздер, өте тамаша ойнады, командада жас жаңадан келген ойыншылар. Биылғы маусымда Тоттенхэмнің шамашақы қалай бағалайсыздар негізінде? Осы ойыннан кейін, алғашқы 2 турдан кейін. Мен енді ойындарын көрмегеннен кейін мен білмеймін, жаңағы айтып отырған ауыстырулар, я сол жаңағы жаттықтырушыға лайықты ойын алды еді. Енді бұл жерде жалпы Англияда көбінесе кейбір жағдайда бір ойыншының ғана рөлі көрініп қалады. Мысалы, Ман Ситиде Родри қалай кетті, ойын жоқ болып кетті. Иә. Сондықтан Тоттенхэмде бұрын барлық акцент кімге қойылатын, жаңағы Лос-Анджелеске кеткен балаға. Сонымен мен. Иә. Қазір енді, Қазақ бала. Білмеймін, әйтеуір. Жақсы бала негізі. Өте бір мәдениетті, сол үшін ата-анасы сол жаққа барған. Енді ол да бір үлкен маркетингтің несі ғой. Қазір мен осы жерде бір көшбасшы шығу керек шығар. Соған қарап бағалайық. Осы мен қазір айта кетейінші. Кеше Тоттенхэм ауысты деп жатса Лос-Анджелеске. Сол кезде қызық жағдай болыпты. Лос-Анджелестің журналистері келген ғой, қыздар келген. Емшек қыздар келген, футбол қарайтын сөйткен да, соңғы айтыпты, әлем чемпионатында ақш-қа әлем чемпионаты жеңіп бересің ба? Клуб қалса, ұлттық құраманың атынан ойнайды деп ойлаған ғой қыздар. Сөйтіп сұрақ қойыпты, ол сон айтады, иә, барынша көмектесемін енді. Негізі менің ойымша Тоттенхэмнің бапкері болу әлемдегі ең қиын жұмыс сияқты. Өйткені 17 жылда бір трофей аласың, ұтасың, келесі күні сен алады, жұмыстан шығарып жібереді.
енді оның басында айттым ғой жаңағы АПЛ-да егер Постекоглу АПЛ-да жақсы өнер көрсеткенде бәлкім қалдырар ма еді. Негізі ана Европа лигасын тойлатып жатырды ғой, жаңағы автобуспен қаланың ішінде тойлап жатқан кезде ресми Постекоглу айтты, мен алғашқы сезонында маусымда трофей жеңбегенмен екінші сезоным мықты болады деді. Соны орындағанымен сол ресми кеште үшінші сезоным одан да жақсы болады деген. Бірақ енді Тоттенхэм басшылары оны қалдырған жоқ. Жоқ, Равиль, сен не істейді екенсің? Жастар ақша қатты қызығады, байқадыңыз ба? Тек ақша ол жерде чемпиондар лигасын жеңу, Европа лигасын жеңу, ол жерде не ғой? Атақ қой, жарнама командаға. Жоқ, ол вообще ақша тұрғысынан айтып тұрған жоқпын мен. Жалпысында негізі меніңше Постекоглудың кеткені ол команданың ішінде басшылықпен келіспей қалды деген ақпарат шықты. Ол тек қана ағылшын премьер лигасына төменгі орындарға түсіп қалу емес, сол басшылықпен келіспеген, алып берді деген ойыншыларын алып бермеген, жіберетін ойыншыларын жібермеген, сондай келіспеушілік болғаннан кейін шешті. Ливерпуль қалай көрдіңдер ме? Ливерпульдің Кристал Пэласпен ойынын көрдім. Жаңа ойыншылар өте жақсы ойнады. Негізі көзіме түсті. Фримпонг та, Экитике де жақсы ойнады өте. Бірақ енді меніңше Виртс әлде ашыла алмай жүрген сияқты. Бірақ жігіттер АПЛ-ға биыл таласа алады. Кем дегенде топ үштікке кіреді деп ойлаймын. Өйткені енді осының алдыңғы маусымда Юрген Клоптың командасы болды. Ол костяк кетті. Енді Арне Слот өзіне арналған ойыншыларды алды. Фримпонгты алды, Экитикені алды. Мысалы, команда қазір жаңарды. Енді осы маусым нағыз Арне Слот үшін сынайтын уақыттың өзі. Себебі оның алдындағы команда меніңше Клоптың арқасында жеткен жеңіс деп ойлаймын. Қай команда биылдар жылы чемпион болады деп ойлайсыздар? Енді Арсенал, мен жоқ Арсенал аталмайды деп айта алмаймын ғой. Бірақ Арсеналға бірдеңе жетпейді. Соны ойланып жүрмін. Мен айтсам олар тыңдай ма, тыңдамай ма? Айтып көрсеңізші, біздің видеоны қарап қалар мүмкін. One half problem деп. Ағылшынша айтсам тез жете ма? Жоқ. Негізі енді кешегі нелерден қарап, осы 5-6 клуб қой тағы да. Кім қай деңгейге шейін, қайсының жүйкесі сыр бермейді, қайсысы нақты не болады. Мысалы, кешана конфедерация кубогында чемпиондар Европа лигасында ойнап жүр, бірақ әйтеуір осы эмю ғана бір бар күшін салған сияқты көрді сол кезде маған. Қалғандар әйтеуір жүрдім бардым, әйтеуір ойнай салды Челсиларын деген. Алматыға келген кезде де, бірақ андай қарғада ойнау оңай емес негізі. Сонда да, үшінші құрам ба? Үшінші құраммен келді, жастармен. Равиль, сен кімге жанкүйер боласың? Мен енді АПЛ айттым ғой, көрермені көп, жанкүйер көп. Меніңше осы маусымда өте қызық болады, өйткені Аморим үшін толық маусым биыл өтейін деп жатыр. Энсо Мареско үшін шынымен де мынандай керемет жетістіктерден кейін АПЛ-да өзін көрсететін мүмкіндік. Айттым жаңа Арне Слот клубтың командасы кеткеннен өз командасын жинады, өзін тексереді. Хосе Пеп Гвардиола жаңағы төменге түсіп кеткеннен кейін осындай жетістіктерден кейін қайта бас көтере ала ма, қайта элитаға қосыла ала ма? Тағы интрига. Мотивация бар енді онда. Иә, сол секілді интрига көп, сондықтан осы биылғы маусым өте қызық деп ойлаймын. Енді Арсеналдағы Артетаның идеясы да іске аса ма? Осы уақытқа дейін мына ойыншы жетпейді, орталық қорғаушы жетпейді, орталық шабуылшы жетпейді деген дүниелер болды. Биыл команда толық Артетаның ойымен жасақталды. Енді Артета осындай команда жинағаннан кейін Арсеналды АПЛ-ның биігін бағындыра ала ма? Сол да қызық, сондықтан өте биыл керемет маусым болады деп ойлаймын. Кім деп ойлайсың? Ой, енді Мен маған тыңдамай қойта сал. жоқ, мен турға енді әрине айта алмаймыз, бірақ дегенмен енді трансферлерге қарап, команданың шама-шарқына қарап, өзің жобаны енді. Астон Вилла болса екен. негізі Ноттингем Форест деп айтайын. Мен өзім солай. Чемпиондыққа таласатын 3 команданы айтайын. Ливерпуль, Челси таласады меніңше биыл, және Арсенал. Қайсысы? Үшеуі қайсысы мықты? Қайсысы маусымда Үшеуі чемпион болсын, бізде Жайдарманда былтыр үшеуі чемпион болған. жоқ, жарақатына байланысты болады. Негізі жарақатта көп маңызды рөл ойнайды. Мысалы, өткен ойында Арсеналдан Эдегар жарақат алып қалды. Командадағы маңызды ойыншы, егер осындай маңызды ойыншылар көп жарақат алып қалатын болса, енді маусымның өзі де көп факторларға әсер етеді ғой. Жаңағы бір құрамды мықты бастағанмен негізгі ойыншылар жарақат алып қалатын болатын болса, командада спат болады. Сол секілді мен 3 клубты айтамын. Осының біреуі чемпион болады. Сонда Тоттенхэм ала алмайды деп ойлайсың ба? Тоттенхемге қиын болады, бірақ енді топ 5-ке таласады деп ойлаймын Тоттенхемді. Мен 4-ке кіреді деп ойлаймын. Кейін кеткеннен кейін кетіп қалды. Кейін кетіп қалды, біраз 2 маусым ба өз-өздеріне келе алмады. Негізі Тоттенхемде де Лестер алатын жылы үлкен мүмкіндік болды. Тоттенхемде де Эден Азар олардың үмітін өшірді сол. Енді АПЛ досымен қорытындылайық. Менің ойымша енді Исмаил бағана сіз айтып қалдыңыз ғой бір әңгімеңізде, бір
тарихи маусым болу керек, бір ерекше команда жеңсе етіп, мен де ойлаймын 6 команда емес, басқа бір команда алып отса, Ньюкасл ма, бір Ноттингем Форест біреу алса биылғы маусымда. Ноттингем Форесттің алмағанына біраз жыл болды, 40 жылдан асып. Қойған өтелгенде болған жүрген команда. Иә. Енді баяғыда бір әйтеуір статистиканы, мәліметті қараған кезде сол Ноттингем Форестті көріп қалған. Енді біз баяғы сол көз көрген командалар ғой, мысалы мен 90-шы жылдарды бастап қараған кезде негізі Англияда ол енді бірінші кезек Манчестер Юнайтед, Арсенал еді. Мен өзім 95-96-тан бастап сол командаға былай жанкүйер болып келе жатырмын. Ливерпуль бар, енді мен өзі тарихы бар командаларды жақсы көремін. Қолдан тарих жасап, кейін қосылып, ақшамен төпеп шығып кеткен командаларды аса қатты ұнатпағанда менің оң жамбасыма келмейді. Олардың қатарында Ман Сити бар, иә, сондай командалар бар. Тарихы және ақшасы бар Реал Мадрид сынды команда бар. Ой, келесі сұрақ дейінші. Бірден Ла Лигаға қосып кетейік осы кезде. Ла Лигада да алғашқы 2 тур өтті. Атлетико Мадрид 2 турда да өте сәтсіз ойнап жүр. Олай қарап тұрсам, Симоненің қалаған ойыншыларын тіпті баласына дейін алып берді команда. Бірақ дегенмен 2-ші турда Эльчемен 1-1 ойнады. Бұл маусымда енді түсінікті Барселона Реал Мадрид таласады, қазір соларға өтеміз ойындарына. Бірақ осы маусымда Атлетико Мадрид бір қайтадан тоқырауға ма? Тоқырау бола ма, әлде чемпиондыққа таласа ма? сөйтіп таласа алмайды. Меніңше биылғы жылы ауыр болады. Негізі әлде жалпы Ла Лига команда. Жоқ, Атлетико үшін. Мен былай айтқанда 2009 жылғы сол құрам өте жақсы болды, Фарланның кезінде. Енді былай айтқанда құрамында неше аргентиналық бар? 5-6 бала бар, ішінде? Иә, қазір бар. Аргентиналықтар шет жақта ойнаған кезде 1-2 ойыншысы болмаса, аса қатты бір көріне қоймайды. Олар негізі ұлттық құрамаға келген кезде жарқырап шығады да, былай келген кезде кейде көңілің толмай қалады. Негізі өз басым Испанияда мен Атлетикоға болсам, оны ашық айтам, себебі сол Реал мен Барселонаға бірден-бір тойтарыс беретін команда еді. Осыдан бір 15-20 жыл бұрын басталды. Арасында Атлетикода чемпион болған кездері болды ғой? 2 рет болды. 2 рет болды. 2 рет болды. Сонымен қатар Чемпиондар лигасының финалына да шықты. Бірақ енді бұл жерде 2 рет. Реалдан ғой. Иә. Енді былай ғой, Реалдан жалыққан уақыттарың жоқ қой. Қазір бұл жерде бәрі жазатын шығар енді. Менің айналамның бәрі Реал негізі. Мен де Реал. Иә, сол енді. Атлетика жолы болмайтын команда ғой негізі. Жолы болмайтын команда ғой. Жоқ, неге жолы болады енді. Ақшасы көп болмай жатыр, әйтпесе. Ақшасы болғанда негізі көп ойыншыларды алып берді ғой. Қалаған ойыншылардың біразын алып берді. Альвареске да Ситидан соғылып. Алонсо қызық болып отыр маған. Иә, мен де басты осы Ла Лиганың интригасы Алонсо деп ойлаймын. Өйткені, меніңше басты фаворит ол Барселона, өйткені командасы жасақталған, итак алдыңғы уақытта чемпион болды. Биыл Атлетикодағы тоқырау бар, және одан бөлек перестройка дейді ғой, жаңадан құрылып жатыр Реалда. Алонсо маусымға келді, бап. Сосын Испанияның бір несі, Испанияда жыл сайын бір команда кәдімгідей бір 3-ші, 2-ші орынға таласып барады аяғына шейін. Мысалы, Жиронаны айтайық. Оның алдында бір Райо Валлекано деген команда болады. Тұрақты түрде ойнайтын бір Реал мен Барселонадан басқа Атлетико сәл қосылар, қалған командалар жоқ. Валенсия бір кезде қандай команда болды. Севилья деген команда болды, мысалы Европа лигасын қанша мәрте жеңіп алған. Мен сондай командалардан күтем негізі. Бірақ енді Испания чемпионатынан қарағанда Испанияның құрамалары қызық қой. Негізі нәтиже беретін солар ғой. Қай сала болмасын. Чемпиондар лигасында да Испанияның командалары топ жазып жоқ. Жоқ, ішкі чемпионат 2-3 көп емес, массалық тұрғыда жоқ. Енді есімнағы Атлетико Мадрид чемпион болмайды дейді биыл. Сенің ойыңша? Мен де толықтай чемпион. Онда бірден Барселонаның ойынына көшіп кетейік. Бәрі. Барселона 2-0 ұтылып атты 2-ші турда Левантеден. Кім берсе керемет. Меніңше қолдан жасалған сияқты. Негізі осындай матчтар, мысалы, бір 60-ші, 70-ші минутқа шейін осылай болып, сосын соңында камбэк жасаған, ол көрерменге, фанаттарына үлкен сыйлайды. Эмоция сыйлайды, сол жағынан.
енді Реалдың бірінші ойыны пенальтимен жеңгенін мен қабылдамадым. Сол Винисиусты отырғызып қойғанына кәдімгі кішкене бір көңілім толды. Негізі биыл Саудияға ма бір жаққа жіберу керек ол баланы бір. Сұсын болмай жатыр. Иә? Қымбат қой, Қымбат. Бірақ енді негізі Реалдың қазір ортасында кім? Вальверде, Чоумини қорғанысқа жүретін соп бар ғой, соның қызметінде Вальверде, бокс-то-бокс және плеймейкер ретінде қазір Арда Гюлер ойнап жүр, бірақ негізі Беллингем ойнап жүрген. Беллингем қазір жарақатына байланысты. Жоқ, енді Кросс сияқты ешкім жоқ, Гюлерге тапсырып отыр ау деймін сол рөлді менің ойымша. Сибалиус та жарақатынан айықты, ол да қосылып отыр қатарға. Кеше кімді ұтып еді? Авиедомен ойында құрамға қосылды. Негізі орталық, қосалқы құрамнан шықты. Негізі бір андай супер трансфер болған жоқ орталық қорғаушы ретінде. Орталық көп нәрсені шешеді. Футболда көп нәрсені шешеді. Қазір Барселона Модричті шал болып қалды. ол Миланға кетті. Сол. Қазір Барселона қайта ораламыз. Реал Мадридті онда талқылап тастайық. Сибалис айтты ғой, кеше сол бір Авиедоға шыққаннан кейін соңғы бейім деген сторис салыпты. Соған қарағанда ол да трансфер жабуын Реал Бетиске кететін сияқты. Сондықтан Кросс сияқты ойыншы ой жүрді. Енді Сибалисті былтырғы маусымда Кросс ұқсайтын ойыншы қызметінде қойды. Бірақ дегенмен Реал Мадридтің ойындары қарадыңыз ма биылдыққа? Жоқ. Егер қарасаңыздар, қорғанысқа Хейсен деген ойыншы келген. Дин Хейсен. Хейсен айтмай айтылады. Қазақта да Йоакі жоқ па? Өткен маусымның басты проблемасы осы қорғаныс болды емес пе оларда? Сосын Алонсо келді, сол Дин Хейсенді алды, Карьерасты алды, сосын Арнольдты қойды. Осы жігіттердің нақты ойыны жайлы не ойлайсыздар? Мен айта берсем бола ма сен? Айта бер, мен енді арасында қосылып отырайын, білгенімді қосып. Кеше мысалы Авиедо мен Реал ойнады, толықтай көріп шықтым матчты. Негізі Авиедо 84-ші минутқа жақын мүмкін гол соққы өткен кезде бәлкім Авиедомен тең ойнап қалар еді. Сол жерде қақпаның бағанасына тиген соққы құтқарды негізі. Содан кейін Винисиус күш алып гол соқты. Соңғы голды енді 3-0 қылды. Мбаппе тағы да дубль жасады. Жалпы ойын бір екі түрлі эмоция қалдырады. Белгілі бір тұрғыда Алонсо тек нәтижеге ойнайтын бапкер. Оған әдемі футбол, жаңағы гегенпрессинг секілді ондай нәрсе керек емес. Бірақ меніңше биыл Реал қиындау болады. Меніңше басты фаворит Барселона Ла Лиганы алуға. Жалпы мені Ла Лиганың жанкүйерлері кешірсін, бірақ Ла Лига деген ол тек екі ақ команданың арасындағы талас. Реал немесе Барселона, Есенеға айтқандай арасында бір жылт-жылт етіп біреулер қосылып қояды, алып кететіні бар. Бірақ негізі солай. Но менің ойымша Реалдағы енді қорғаушылардың өзгергені ол дұрыс деп ойлаймын. Себебі өткен маусымда жаңа Айгерім айтқандай Реал қорғанысына байланысты қиналды. Чуамениді орталық қорғаушыға қойды. Оң қапталға Вальвердені қойды, негізі орталық қорғаушы. Алла бабаның артқа партоз береді. Сол үшін Карло Анчелотти сондай дүниелер жасады, себебі қорғаушылар Милитао жарақат алып қалды, Алаба жарақат алып қалды. Тағы кім? Асенсионы алып келді жастар құрамасынан. Рюдигер кетіп қалды жаңағы жарақатына байланысты. Сондықтан осы проблеманы көрді Алонсо, жарақатына байланысты қорғаушылардың көп уақыт өткізетін алаңнан сырт уақытта. Сондықтан бірден қорғаушыларды алып келді, ойынын көрдім. Карвахаль шықты кеше айтпақшы негізгі құрамға ұзақ уақыттан кейін. Меніңше Трентте жалпы негізі Реалдың осы жылғы трансферлері жақсы өз-өзін ақтайды, бірақ басты фаворит меніңше Барселона. Және мен Барселона жанкүйері емеспін, бірден айтайын. Сосын жалпы Реалдың тарихына қарайтын болсақ, мықты бір қорғаушы және бір ортада ақ нәсілді жігіттер болады. Енді білмей қояйық, бірақ енді баяғы анау баспен соғатын Серхио Рамос деген тұлғалар жоқ та. Мысалы Модрич та тұлға болды, Кросс та тұлға болды, ортада біраз жігіттер болды. Сондай бірдеңе жетпейтін сияқты алға сүйрейтін. Енді сол кезде жаңа айтып жатсыз ғой, Кросс сияқты ойыншы жоқ, Рамос сияқты деп. Биылғы маусымда жаңа Хейсенді айтып отқан себебім сол алыс пастарын өте көп алыс пас берген екен. Алысқа асырылған пастар бар, үшінші рет дейді оны. Сол жаққа пастарды осы қорғаушы береді екен. Сосын оның дәлдігі де 90%-дан асып отырған. Өте көп берген және. Оның Кросстан кейінгі көрсеткіш Реалдағы осы жігітте ғана болып тұр екен. Сосын осы кешегі ойыннан кейін тағы да айтып жатыр, Карвахаль қайтадан қатарға қосылғанмен командада көшбасшы қызметін
уругвайлық Вальверде сол атқарып жүрген жас ойыншы және мінез танытып ойындарды көріп жүрсеңіз Реал Мадридтің жүгіріп жүреді ғой. Осындай сіздің сұрауыңызда жанкүйерлер де сұрайды ғой. Сол кезде де осындай жауап қайтарған кейін команданың басшысына. Бигер болады. Осы Бақдәулет, сен Реалдың жанкүйері емессің ба? Өзің не ойлайсың жалпы осы жайлы? Енді мен жаңа Есенақ айтқандай Арсенал чемпион болады дегенде биыл Реал чемпион болады деп ойлаймын және чемпиондар лигасын қайтадан Реал Мадридке қайтарады деп ойлаймын. Бірақ кейде болады андай менде де жалығып кетеміз, бір қарсылас керек болады кейде ше. Бір маусым береміз қайтадан ала береміз ғой чемпиондар. Бұл не деген өркөкіректік деймін ба? Бірақ дегенмен мен ойлаймын Барселонаның былтырғы маусымдағы 4 ойында да жеңіске жетуі бұл кездейсоқтық деп ойлаймын. Мықты болған команда тек кейде. Барселона мықты болған жоқ. Барселонаның қатарында ғана жас балдар аш болды. Бірден Иә, аш дәл болды. дегісі келді. Енді олар кішкене бір 2-3 жылдай өседі. Сол кезде бір кішкене бір не болып қалмаса, биыл да қамшыны басады ол балалар. Анау деген енді не деген сұмдық аяғына шейін ойнау деген. Мен өзім былай біздің үйде бір Барселонаны жақсы көретін бала бар. Сол екеуміз сырласып қаламын. Мен әдейі жаңағы Реал Мадридте келсеңіз. мен ештеңе айтпаймын, мен айтамын мынау деп. Кешегіде 2-0 ұтылып жатыр еді, соны көңіл күйі түсіп ұйықтап қалды. Сосын ертеңгісін жетіп келді. Көке, ұттық қой дейді. Иә. Олар ұтса саған бірдеңе бере ма деймін да. Онда Барселонаға көшейік. Иә. Левантен 2-0 жеңді, кімбір жасады деп жатырмыз ғой. Осы орайда Барселонаның ойынын қарасаңыздар, көбіне 1-2 ойыншыға бағынышты сәт болып көрінеді. Мысалы, ортада Педри, қапталдағы Ямалдың ойындары бір ойынды өз қолына алмаса, осы орайда 1-2 ойыншыға тәуелді команда әлде оған келіспейсіз ме? Негізі былай, тек екі ол ондай команда емес ол. Екі ойыншыға артық қойып ойнайте алады. Ол ана балдар кішкене тою керек. Әбден өз-өзіне келу үшін ол кез келген салада сондай болады. Біз мысалы өзім жасап жүрген неде, мысалы шаруада сондай 1-2 ойыншы бірнеше жерлерде бір басты рөлдерді алып ойнап бір толғаннан кейін ол басқаша көзқараспен қарай бастайды. Ямал ертең көресің. Ямал енді әзірге биыл мысалы үшін қай жақта демалғанын көрдік. Бразилияға бар, кімдермен. Ертең сол басталған кезде ол этаптан қалай өтеді. Ол жерде ол Ямалдың ғана шаруасы емес, ол клубтың шаруасы болу керек. Клуб осы жерде оны бір басынан сипап, андай переходной возраст дейді, содан өткізіп жіберетіндей әдемі алып кетсе, ол тамаша. Өздеріңіз жақсы білесіздер, қаншама Англияда да қанша балдар болды, мысалы, енді мысалы Майкл Оуэн деген жігіт болды. Қандай керемет, Золотой мальчик. Солар мысалы дұрыс не істемей қалды, негізі аяғына шейін бармағанда. Мысалы басынан бастап аяғына шейін әдемі аяқтаған жұртқа мысал болатын ойыншылар бар. Зиданды айтуға болады енді. Сондайда мысалы Реалда кезінде сондай жігіттерді жинады ғой бір. Сол жөнінен Барселона бір жұмыс жасаса, мына баланың енді сұмдық енді анау деген ана бүйтіп айналып келіп барып тепіп ана бір салады ғой енді. Ол әзір ешкім оған бірдеңе ойлап тауып жатқан жоқ. Решфорд бар ғой, өткенде бастапқы құрамада шықты да, сосын ойын алаңда жүрсе де 2 голды өткізіп алды. Содан кейін Ольма келеді, ауыстырды, Ольмамен. Сосын Ольма шығып еді, бірден ойын 180 градусқа өзгерді. Осы Решфорд жайлы не ойлайсыздар? Решфорд жақсы, Решфорд ұнайды. Решфорд MU-дің көп ойындарын кезінде алып шыққан. Решфорд бұл талант. Мен Решфордтың ойын көрсететін уақыты алда. Енді Барселонада бір 30-40 жұлдыз ойыншы жоқ қой. Ол да бірнеше бағытқа шығады. Сондықтан да Решфорд үшін, жалпы Барселона үшін де, Решфорд үшін де екеуіне бір-біріне бір сондай не туатын уақыт болады. Әлі уақыт келген жоқ деп ойлап тұрсыз ба? Жоқ, айта беріңіз. Жоқ, айта беріңіз. Енді маған қарамаңдар. Жоқ, жақтан сұрақ қойып қалғаннан кейін сіз. Айта бер. Жаңа енді Есенақ айтты ғой, Англияның тарихында сондай таланттар болды, керемет талант саналды да өзін аша алмай қалды деп. Міне, Решфорд те осындай жігіттердің бірі. Карьерасын бастаған кезде қандай керемет ойындар көзге түсті. Манчестер Юнайтедті кризистік жағдайлардан, дағдарыстан бірнеше рет алып шықты. Ұлттық құрамада да. Ұлттық құрамада да керемет ойнады. Енді қазір Мюға келген бас бапкер оған сенім білдірген жоқ. Ол Астон Виллаға өткен жылы ойнап келді. Жалпы жаман емес өнер көрсетті. Биыл да оған бір жақсы бір нұсқа келіп қалды осындай Барселона. Енді меніңше
футболшылар үшін өзі ойнағысы келетін бір 2-3 клуб бар өмірлерінде мансабындағы ең биіктеу сөйтпейтін, солардың бірі Барселона ғой. Соған кетті енді. Мысалы қазақстандық футболшылар Ақтөбеге барып ойнағысы келеді. Солай сияқты иә, сезінгісі келеді. Сол секілді қосып жіберсең де Ақтөбені. Барселонаға ойнағысы келді, соған кетті. Меніңше енді қиындау болады, өйткені Барселона тарихындағы жалпы ағылшындар өте аз мықты өнер көрсеткен. Неде көбірек? Реалда көбірек болды. Реалда, иә. Реалда негізі ондай қатты көріледі. Жоқ, Беллингем бар ғой. Оуэн, Бекхэм бар. Иә, негізі саусақпен санаулы деген ғой олар. Жалпы ағылшындардың Ла Лигада ойнауы аз ғой. Кейбір жылдары вообще былайша айтқанда мүлдем АПЛ-ден шықпайтын еді. Соңғы кездері бір сәл шығып, бір шал болған уақытында бір кішкене жас үлкейген кезде шығып жатыр. Көп емес. Александр Арнольд да тоже англичанин ғой. Міне Александр Арнольд. Екі ойыншы. Енді Беллингемнің арқасында кетіп жатыр. Енді осы орайда Ла Лиганы қорытындылайық. Биылғы маусымда енді жаңа өздеріңіз айттыңыздар, Реал Мадридте қайтадан жинау болады, қайтадан команданы құрылады, бапкер, ойыншылар бәрі жаңа. Барселонада да қиындықтар жоқ емес. Мартинес қорғаушылардың көшбасшы ойыншысы кетіп қалды. 35 жасар ше. Аль Насрға кетті. Сосын биылғы маусымда қаржы әлі қиындықтар бар, дағдарыстар бар. Команда анау Фермин Лопес сынды ойыншыларды сатып ақшасы тексерген, бірақ Флик тұрғанда ол трансфердің барлығына запрет қойып тастаған, шектеп тастаған, болмайды, сатып алмайды деп. Осында бір қиындықтар бар. Атлетико Мадридте алғашқы ойындарда қатты қызығушылық танытып жатқан жоқ. Осы орайда Ла Лигада кім чемпион болады деп ойлайсыздар? Оны былай қылайық. Мен мысалы астында ойнаған көп команданың ойынын көрген жоқпын. Мүмкін сондай бір команда шығатын шығар. Негізі енді әзірге құрам жағынан, не жағынан кім шығар? Сол Барселона шығар. Енді Барселонаның да жаттықтырушысы, сонымен қатар Реалдың да жаттықтырушысы, олар енді тәтті кездер олардың Германияда болды ғой. Ол жерде басқаша көзқарас, мына Ла Лигаға ауысып келгеннен кейін қанша дегенмен кімнің жаңағы Реалдың жаттықтырушысы кім еді аты? Хаби Алонсо. Алонсоның бір нәтиже көрсеткені Байердің кезінде ғой, былайша айтқанда. Сондықтан бұл жерде Алонсо әзірге қолына берген материалмен, ол 100% өзіне қажетті футболшыларды алған жоқ қой. Әзірге аналарды көтеріп алу керек, басқаша қылу керек. Флик па, сода былайша айтқанда бір жылдық тәжірибе бар. Сондықтан да бұл жерде сол Барселонада кішкене мүмкіндік болатын шығар. Егер Алонсо әдемілеп алып кетіп, жаңағы Байер секілді уақыты болса, ол да біразға барады. Негізі Реалдың басшылығына, негізі Реалдың бапкер ауысуы қиын ғой. Негізі мына Реалда соңғы кезде мындай тренд пайда болды. Өзінің командасында ойнаған бұрынғы футболшысын бас бапкер етіп әкеліп қойып, сол бас бапкер жеміс береді деген. Енді ол Зиданнан басталды. Зидан келді, 3-1 чемпиондар лигасын алып берді. Кейін бір провальный сезонның ортасында да келді, Ла Лиганы алып берді. Осындай бір ой болды деп ойлаймын. Енді ол маркетинг жағынан да жанкүйерлердің алдында бір жақсы көріну, ол Алонсоны алып кетті. Бізде ойнаған жанкүйерлер жылы қабылдайды. Жеңілістері болатын болса, оған кешіріммен қарайды біздің ойыншы деп. Сол үшін меніңше енді Реал жаңа айттық қайта құрылу уақытында, сондықтан басты фаворит Реал фандардан кешірім сұраймын, бірақ бұл менің жеке субъективті пікірім. Неге кешірім сұрайсың? Енді талап тастайды ғой. Бір жағынан мысалы Бағдәулет отыр ғой, қасында Реал фан болды. Басты фаворит Барселона. Онда Бундеслигаға өтейік. Өзі бір матч қана қалды. Орталық матчтардан Бундеслигада Бавария және Лейпциг арасындағы ойын. Негізі орталық ойын деп айтады. Өйткені Лейпциг соңғы кездері өте жақсы бір ойын көрсетіп жүрген, бірақ дегенмен 6-0 есебімен жеңілді. Жалпы биылғы маусымда Бундеслигада интрига бар ма? Өйткені Борусsia Зеленский жете алмады. Байер Алонсо келіп мүлдем ойын көрсетуге жатқан қаппен Баварияның хақын көрдік енді. Боруссияда бұрын 90 жылдардың аяғында, 2000 жылдардың басында Боруссия кәдімгідей қауқар көрсеткен. Боруссия деген аты болды. Тіпті соңғы осы мына кімнің кезінде шығар, Клоптың кезінде де жоқ жерден шығарып кәдімгідей бір жақсы бір ойыншылар пайда болды. Өкінішке қарай ол неден кетіп қалды. Сондықтан да мысалы Бавариядан басқа кім келеді деген білмеймін. Мен өз басым енді Баварияның фанаттары бар негізі. Менің айналамда кәдімгі Бавария ғана, меніңше. Боруссияның қазіргі жүрісі анау Сан-Паулимен бірдей тең ойнап жүр ғой. Байерге
Тенхак келгелі нан жоғалтып алған секілді олар кәдімгідей құрдымға кетіп бара жатқан сияқты. Сіздер қалай ойлайсыздар? Мне так. Біз ештеңе ойламаймыз, біз олар туралы толық білмейміз. Біз білетініміз сол Бавария әйтеуір жылдан жылға мықтыларды алып алады. Тіпті ұялмай баяғы кезде Боруссияның бүкіл футболшыларын алып алатын еді. Левандовскийді алды. Кім ғана бармай қалды ғой? Кім еді ана біреу? Ройс. Марко Ройс үнемі екінші. Енді бірақ мысалы енді чемпионат туралы түсінікті ғой. Жалпы ұйымдастыру жағынан мен бір негізі ұйымдастыру жөнінен. Енді бұл футбол деген қазіргі соңғы жылдары бұл үлкен бизнес. Маркетинг алып келу, енді бұл жөнінен АПЛ өте сұмдық кетіп қалды. АПЛ-дың мысалы тапқан пайдасы әлем чемпионатынан да қайда мықты. Енді кейде АПЛ-дың мысалы Европа чемпионатына келген футболшылары ойнай алмай қалды. Қайбір жылы мысалы Италияда ойнап жүрген ойыншылар, Италия чемпионат ойнап жүрген, солар қайта тың көрінді. Тіпті Италияның соңғы чемпион болғанында алдыңғы мысалы. Жоқ, 2021-де нені алды ғой, жаңағы Италия пенальтимен жеңді ғой Англияны мысалы Уэмблиде. Сол кездегі мысалы көп құрамадағы Италия чемпионатында ойнайтын ойыншылар мысалы тың келді. АПЛ соңына шейін бәрін кәдімгі сығып алады. Не бар сондайда? Мүмкін ол да дұрыс шығар, себебі қазір бәрі жаңағы ақшаға келіп тұреледі. Мен мысал үшін кейде осы Испанияға неге сондай қылып алмайды, менталдар не келмей ма, неге бір 7-8 команданы өсіріп шығармайды. Кезінде Италияда мұндай нәрсе болды. Италия 90-шы жылдары өте жақсы. Кәдімгі Италияның чемпионаты әлемдік бірінші лига болды. Мысалы Миланның өзі қанша мәрте алды. Интер, Ювентус қандай әдемі команда болды. Самдория деген команда болды. Бірнеше Наполидің өзі, Парма, Лацио, Рома деген кәдімгі біраз сайдың тасындай кәдімгі командалар болды. Мүмкін сол жерде келіспеушіліктер болды ма? Негізі көп трендтер, енді көп былай бизнеске қатысты бұл Англияда басталады. Былай креатив деп айтқанмен музыканың несі көбісі Англиядан шығады. И бұл жерде креативті нағыз футболға қосқан секілді. Біз соны бәрі қазір қарап отырмыз ғой, не болып жатқанын. И сондықтан біз енді 5 чемпионатты бәрін көру мүмкін емес. Мен тіпті уақытында жоқ. Мен әйтеуір кім қай орында келе жатыр, қызықты командар болса қараймын. Тіпті чемпиондар лигасының ширек финалдан бастап қарауым мүмкін. Бұрын мысалы әлем біріншілігі, Еуропа біріншілігінің бүкіл топтық ойындарын қарайтын қазір қарауға мүмкіндігі жоқ және қызықты емес, сөздің ашығы. Футбол өте көбейіп кетті сөздің. Мүмкін сіздерге қазіргі мына жастарға қызық шығар. Мүмкін жаңағыдай сөз таластыру үшін біреу амал жоқ Реалға, біреу амал жоқ Барселонаға жақтасып, бір-бірімен жаңағы не үшін керек ол ондай да бар негізі. Мен мысалы КПЛ-ді қараймын, бірақ алдын ала біліп отырасың, кім қай жерде қалай қазір, кім ойынды береді, кім бермейді деген секілді. Қазір маған КПЛ-дің ішіндегі кім ұшып кетеді деген сол интрига болып тұр. Чемпиондық маған қызық емес, қайсысы кетіп қалады деген сияқты да есептеп отырмыз. Анау ана жаққа барғанда, мынау ана жаққа барғанда деген секілді. Енді негізі бұл жерде барлығы ұйымдастыруға байланысты. Мысалы АПЛ өзінің деңгейіне тұр. Қанша жыл болды? Кәдімгі сұмдық енді тіптен. Біз ана клубтық деңгейде кейде ойлайтын едік, неге бұлар бәріне жеңіліп қалады деп. Жоқ, керек уақытында қатарынан 2-3 кубокты алады. Керек емес уақытта олардың аса қатты басында ауыртпайды. Мысалы Англияның білмеймін, осы бәрі жиылып бір рет бір Европа чемпиондығын немесе бір әлем чемпиондығын алуға қауқары бар ғой, жоқ емес қой. Бірақ аса қатты мән бермейтін сияқты көрінеді кейде. Негізі ол мына нәрседен ойлаймын, сіз ұлттық құрама жайлы айтып отырсыз ғой. ұлттық құрама. Негізі ұлттық құрамада 2000 жылдары золотой поколение деп айтты. Одан кейінгі Бекхэм, Терри, Джерардтарды айтты. Олар да ештеңе ұта алмады. Мысалы Саутгейттің Англиясы 2 рет па қатарынан Евроға финалға шықты. Олда да жеңіс берді. Негізі ондағы басты нәрсе басшылықтарында болған ғой. Себебі Англиялық болу керек тек қана бапкер деген ұстаным болды да, енді Англияда бапкерлер. Неге Эриксон болды ғой, швециялық кезінде құраманы жаттықтады ғой. Эриксон қай жылдары? Ертеректе жалпы. Сол уақыттан кейін ФА дейтін Англиядағы футболға жауап беретін ұйым солай жасаған. Содан бері Англияның бапкерлерінің бәрі ағылшындардың өзі болды. Меніңше сол поколениеге бәлкім мықты білікті тренерді әкелген кезде оп-оңай ұтар еді. Қазір енді Томас Тухель ғой, енді өте клубтық деңгейде керемет жетістіктері бар бапкер. Сондықтан енді Англия осы алдағы келе жатқан әлем чемпионатында
бәлкім басты фаворит ретінде бәлкім финалға да шығып қалар деп ойлаймын. иә енді 2026 жыл әлем чемпионаты болатын кезде екеуміз шақырып танып студиялық бағдарлама жасайық ол кезде 48 команда деймін ма? Иә. Жылдан жылға Ойбай. үлкейтіп жатыр ғой. биыл мысалы сендер клубтық чемпионатты қарадыңдар ма? Қарамадым. қарадым мен жүргіздім ғой газфобта сондықтан қарадым матчтан Түнгі 3-те 6-да да кешкі барлығын қарадым иә олай болса құрметті достар осындай әлемдік деңгейдегі футболда топ 5 чемпионатты біздің sportpuls.kz сайтынан оқи аласыздар көре аласыздар сондықтан спорт пульс YouTube арнасы әрдайым қосулы болсын енді бүгінгі бағдарлама аяқтайық қалған ойындар бар әлем олардың барлығы қызықты деп айта алмаймын бүгін бізде қонақта болған Есен аға сізге үлкен алғыс айтқым келіп отыр Италия мен Францияны айта алмадық, оған уақыт жоқ. Негізі әлі чемпионат толық басталған жоқ, енді басталды. иә сізге үлкен рахмет өйткені көп ағаларымыз енді бағдарлама басталып жатыр көптеген ағаларымызға шықтық бірақ енді бірі жұмыспен бірі енді келісімшарттар бар келе алмаймыз деп жатыр сізге үлкен рахмет сіз негізі келмейік деп айтқан осындай бір сөз түсіме аян кірді ғой. асылбек бағдарламасына бар деген бар Иә, бар дәулет, сосын барып көрейік. Енді Сөздің ашығы көп мынау бағдарламаларыңыз алға бассын. Оның үстіне мына қарындасымыз жүргізіп отыр екен, кәдімгі бәрін біліп бізге айтып отыр. Сол мына кіммен жігітпен де танысып жатырмын, Равильмен. Өте қуаныштымын. Қазір жастар өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Жұмыстарың алға бассын. Бұл енді насихаттау ғой бір жағы. және бүгін Равиль өзімен бірге әріптесім комментатор бұл жігітте жазады журналист өлең жазады ақын жігіт бұл жігітке де үлкен рахмет ағылшынға Иә, бағдарламаның алғашқы қонақтарының бірі болу бағы бұйырған екен. Есен ағамен бір эфирде отыру. Енді рахмет, бағдарламаларыңыз алға баса берсін. Жаңа айттық, уақыттың тығыздығына байланысты А сериясын талқылай алмадық. Енді айттым, Милан жанкүйерімін деп. Сондықтан А сериясы да қызық еді. Бірақ енді уақыт осылай бұйырған екен, бізге осылай жаңағыдай айту бұйырған екен. Бастысы осы бағдарламаны жібермей көріңіздер. Алдағы шығарылымдарын тамашалаңыздар, осы каналға тіркеліңіздер. Әлі де алда керемет қонақтар, керемет бағдарламалар күтеміз, выпусктар күтеміз сендерден. иә рахмет тілектеріңізге олай болса достар спорт пульс лайф бағдарламасы до бәлкім кезекті шығарылым аяқталды және біздің өте бір қызықты талқылауларымызды жіберіп алмас үшін біздің YouTube арнаға тіркеліп қойыңыздар және қоңыраушаны басып қойыңыздар Достар, спорт пульс арнасына тіркеліп алыңыздар. Біздің келесі шығарымды өткізіп алмау үшін колокольчикті басып қоюды ұмытпаңыздар. Кездескенше сау болыңыздар.